Қонаев қаласында жасөспірімдер арасында волейболдан Алматы облысының күзгі чемпионаты басталды. Жас спортшылар үш жарыс күнінде іріктеледі. Олар күзгі демалыс күндері еліміздің қалаларында өтетін Қазақстан Республикасы чемпионатына қатысады. Облыстық біріншіліктің алғашқы ойындары жайлы тілші сюжетінде. Чемпионаттың салтанатты ашылу рәсімі Қонаев қаласындағы балалар мен жас өспірімдер спорт мектебінде өтті. Оған Алматы облысындағы аудандық спорт мектебінің тәрбиеленушілерінен құрылған 11 команда қатысты. Айта кетейік, жарыс салауатты өмір салтын насихаттау және олимпиадалық спорт түрлерінің беделін көтеру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Мамандардың пікірінше жақсы ойнау үшін волейболшыларға денесін шынықтыру ғана емес, сонымен қатар ойын алаңында болатын кез келген жағдайды сол сәтте аңғарып, тез әрекет ете алатындай икем қажет. Волейбол ойнауға доп пен тор қажет. Ал жеңу үшін екі партияда ұтылмау керек. Егер ортадағы сызықты басып торға тиіп, блокты сәтсіз қойсаңыз немесе дәлдемей доп лақтырсаңыз, ортақ есепте есеңіз кетеді. Қарасай ауданының спортшылары турнир ғашықтығын өте сенімді бастап, бірлігі бекем командалық ойын өрнегін көрсетті. Физикалық тұрудан мықты топ алғашқы жарыс күнінде ақ жетістіктерге жетті. Біз Қарасай ауданынан келген командамыз. Біз волейболды бір жыл емес, одан да көп ойнадық. Және осы жарыс ол біздің дамуымызға көмектеседі. Және осы жарыста біз жеңіміз келеді. Бұл жарыс ол волейбол дегеніміз ол командный ойын, ода команды дух, моральный состояниесі өте маңызды. Бірінші турдан өткен командалар жартылай финалға, содан кейін финалға өтеді. Жарыс қорытындысы 24 қазанда жарияланады. Үздік ойыншыларды бапкерлер облыс құрамасына іріктеп алады. Олар қараша айында Астанада өтетін республикалық біріншілікте Алматы облысының намысын қорғайды. Ақбота Оралғызы, Лилия Штогрина, Алматы облысының спорт басқармасының көмегімен.